Ал Түркістан өңірінде көкөністің алды пісе бастады. Ұшқын ауылдық округіндегі өндірістік кооператив орам жапырақты жинап, енді сатуға дайын отыр. Дихандар алғашқы өнімді осы аптадан бастап сауда сөрелеріне шығара бастайды. Көбін экспортқа жөнелтпек. Биылғы алғашқы диханшылығының алды берекелі болсын. Осы диханшылығынан тапқан пайдаларының барлығы балақшағының жақсылығына, жақсы күндерінде жарай беруіне тілектесіз. Әумин Аллах. Ал бастаңыздар. Дәуренің кесесі қой, дәуренің. Ұшқын ауылының тұрғыны Мәлік Құрмаш биыл 4 гектар алқапқа 40 қабаттың ерте пісетін сортын еккен. Ақпан айының басында жеңіл жамылғының астына отырғызған орам жапырақтың көшеті тез тамыр жайып, 2 айға жуық уақытта пісіп жетілген. Қазір диқан дайын өнімді сатуға әзірлеп жатыр. Бұл малакка сорты, голландский сортта малакка. Бұның тиімділігі не дегенде? Тиімділігі бұл ертерек піседі, ертерек қымбат ұсатамыз деген ниет қой сол. Бір келісін қаншаға өткізуге болады шамамен? Қазір баға ойнап тұр, 200 мен 270 деп тұр ғой, анау күні 300 деп жатыр еді. Бұл жерде 40 мың түбе келген, бір киладан болғанда 40 тонна өнім бар ғой. Кем, енді 1,5 кило болса 60 тонна болады. Ұшқын ауылында орналасқан ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативі 700 адамның жер үлесі пайы біріктірілген 400 гектар жерді тиімді игеріп отыр. Оның 100 гектарына 40 қабат, 40 гектарына баклажан, 20 гектарына болгар бұрышын еккен. Мамандар биыл 40 қабаттан 400 мың тонна өнім алуды жоспарлап отыр. Одан бөлек бір алқаптан үш өнім алу жобасында жүзеге асыруда. Әлі қазір мына капустау жұлынады, оның орнына помидор егіледі, қызанақ. Одан кейін барып күздік қайтадан 40 қабат күздік егіледі, сонда үш өнім аламыз. Жыл 12 ай тыным таппайтын келестік шаруалар 40 қабаттан бөлек шалғам егіп те шашетектен пайдаға кенелуге болатынын айтады. Қазір Жүзімдік ауылының диқандары ерте пісетін көкөністің алғашқы өнімін жинауға кіріскен. Әр келісін 500 теңгеден өткізу үшін сатып алушылармен де келісім жасасып қойған. Редискамыз құда қаласа міне дайын болып жатыр. Ертең құда қаласа жуламыз. Сұраныс жақсы болып жатыр, клиенттер келіп жатыр. Бір айта кетерлігі, диқандар егістік алқапты тамшылап суару әдісімен суғарса, тыңайтқышқа биогумус пайдаланады. Биыл Түркістан облысында ауыл шаруашылығы дақылдарын әр тараптандыру аясында ерте пісетін картопты 9000, пиязды 2000, сәбізді 1240 және 40 қабатты 7540 гектарға орналастырған. Нәтижесінде 186 мың тонна картоп, 55 500 тонна пияз, 30 мың тонна сәбіз және 187 мың тонна 40 қабат өнімін алу көзделіп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы.